армысыздар қалың елім қазағым армысыздар алты алаш ассалаумағалейкум қара қалқым. халқым алдарыңызда серікжан ұлы ендеше зеленский қатты қателесті деген лекциямызды бастаймыз бізбен бірге болып тыңдарсыздар зеленскийді жұрттың бәрі батыр дейді тіпті оны нобель бейбітшілік сыйлығына да ұсынып жатыр иә нобель деген сыйлық біраз жұрттың сілекейін ағызып емешегін елжіретіп бүйрегін бүлкілдетіп жетсем деп арманда ваңсатып, сол нобельге жетем деп барлық мүдделердің барлығын тастап ұлына ұлтына халқына сатқындық жасаған жұртта болды иә былай қарасаң адамзаттың ақылманының барлығына беріліп жатқан сыйлық сияқты бірақ осы нобельді деп өзінің бүкіл ұстанымдарын тіпті ұлттық ұстанымдарын да айырбастап жібергендер болма болмады болды оның біреусі осы араб пен израильдің ортасындағы үлкен мәселедерде Араптың мүддесіне қарсы жұмыс жасағам арапат деген шал болды жұрттың бәрі оны Араптың лидері мынау қорлық көрген Палестинаның құтқарушысы деді бірақ ол арапат жататадан атадан қыз арабтың жай баласы емге дәрі таппай ең қарапайым деген дәрінің өзін табалмай қиналып жатқанда шетелдегі сылқымына 100 миллиондаған долларды аударып ұлттық мүттеге қарсы жұмыс деді. өзі ұлттың лидері болды Е, ол нобель назарбаевты да есінен тандырды сол нобель алып қалар екем деп тұраштанып нобель алсам қалқарада бетім жарық болады деп маған қандайда бір қысым жасалым байды деп нобель алу үшін бүкіл дүние жүзіндегі оңы бар терісі бар қалың діндерді жинап алып астанада пирамида салып буддисі христианы мұсылманы бар дауизмі бар тағы басқа біз білетін білмейтін оң теріс бәрін жинап алып соның басын қосқан ақылман көреген саясаткер болып көрінгісі келіп назарбаев та біраз жерге тыраштанды ақшасын шашты олардың бәрінің ұшқан кеткен жолын көтерді Әр қайсын шақырып астанаға әкелу үшін 100 миллиондап доллар шашып қалтасына тығып си сияпат сыйлық си беріп әрбір делегат әрбір келетін діни ғайраткерлерменен келісіп егер келе қалса бұлай келмесеңіз мынау деп тұрып соның бәрінің қалтасын қампайтып Назарбайып сол жұмысты кәдімгідей істеді сол нобель алам деп анау айдаладағы шешеннің баладары ұсыныс жасап назарбаев баяғыда қашып барған шешендерді құтқарық қапты деп пәкістандағы қайдағы бір сайда саны құмда ізі жоқ бір ұйымдар ұсыныс жасап назарбаев қазақстандағы 138 отыз ұлт пен ұлыстың басынан сипап отыр деп әйтеуір назарбаевты анау ұйымда мынау ұйымда ұсынды болмаса сол пәкістандағы сол ұйымдар қазақстанның қайда екенін картадан да көрсетіп бере алмауы бек мүмкін назарбаев сөйтіп қазақтың мүддесін сатып келімсектің басынан жарылқап өзін әлемдік ірі саясатшы қыламын деп сонша жанталасты иә yeah. қолында билік бар ма бар ақша бар ма бар триллионда бұрдады ма ұрдады адамзаттың ең ірі байы болды бүкіл дүние жүзіндегі нөмірі бірінші бай болды ма болды қазақты қайыршы қылып тентіретіп қазақтың арша борбай етін борша қылып қазақты ғасырлар бойы қытайға қарыз қылып құл қылып қазақтың жеріне орыстың гептилін төктіріп мына жақтан орысқа мына жақтан қытайға сатып қазақты ғасырлар бойы улайтын атомдардың барлығына рұқсат беріп уранын қаздырып гептилін шаштырып қазақтың бүкіл осы күнгісенбі түгіл болашағында тонап ұрдап кеткен сұмырай назарбаевтың да көкейін тескен бір нәрсе енді қолы жетпеген аңсағаны осы зарығып шөлдеткені сол нобель сыйлығы еді нобель деген кеудеге тағатын бір кішкентай медаль ғана сол нобельді аламын деп назарбаев арманда кетті Тақта бар бақта бар ақша бар бақша бар енді сол кемі нобель болып тұр деп ақылап үкілегенде шалдың түн үйқысы төрт болды төрт төрттен қос қостан алған сұлу қатындары немересі жасты қыздарда бұл тойымсыз сүмілік шалдың ұйқысын тыныштандыра алған жоқ қолы жетпей аңсағанына жетпей сол шал ең соңында шал кеттеп байғайлаған айғайлаған миллион қазақтың тепкісінде жүрегі қар сайырлып, қазір өлі тірісі белгісіз жоқ болды назарбаев қайда елдің алдына шықсын деп сұраған депутат болған жоқ одан сұрақ сұрайтын тілші де болған жоқ Халықта сол шалдың 30 жылды ойранын ұмытып бүгінде сол әнмен мен беріліп кеше ғана наурызды тойлап бәрінде ұмыта қалды біздің қазақтан артық ұмытшақ қалық жоқ болса керек енді осы нөбел сыйлығын аңсан суки деген бір қатын алды аңсан суки мьянмар дейтін федерациялық елдің басшысы болды Тубаста әйелдердің құқы баладардың құқы барлық адам тең деп шыға келген аңсан сукиге ойбай мынау бірмен бірі қырық пышақ болған алты бақан алауыз болған мьянмардың басын қоса екен деп, деп дүние жүзі әлгіге разы болып әйелдігін бір сыйлап жолы әйелдің жолы қыздың жолы жіңішке деп әлгіге нобельді бере қойып еді өзінің құрамында жасайтын елу миллион халықтың ішінде не бір ақ миллион болып жасайтын мұсылман қауымына жатта кеп зорлық жасады сөйтіп мьянмардағы ғантай мұсылман қауымды қынадай қырып буддистер әлгілерді лаулап жанған өрт жанып тұрған шұңқырларға лақтырып тірідей қасап қып сойып әлгілердің бұтын бұт қолын қол қылып жіліктеп сіңірлерін қиып бастарын шауып видеоға түсіріп әлеуметтік желіге салды бұндай жауыздықты дүние жүзі көрген жоқ иә мьянмарда рохинжа дейтін мұсылман қауым болды сол рохинжалар туралы баяғы да баяғыда болжам айтқанбыз себебі рохинжаларды үнемі ауыл ауылымен қыстақ қыстағымен қырып тұратын сол рохинжа қылмысы тағы қайталанады себебі мьянмарда ұлтшылдық асқынып келе жатыр дедік айтып айтпастан сол қайда анау 13 14-15 жылдар рохинжаларды қынадай қырып ең соңында рохинжалар сұмдық қалтына келмейтіндей геноцид қаушырап кетті соны істетіп отырғанда сол нобельді алған аңсан кей болатын өзі арық шынашақтай қарағатын, бірақ сондай қаншер жауыз болып шықты сондықтан бұл нобелінде де қасиет жоқ қасиетті құдай өзі адамның денесіне жанына рухына дартпаса, тумысында қаншер қарақшы болып жаралған адам болса ол сол нобельді алғасын жақсы боп өзгөрі қоймайтыны белгілі болды нобельді бұлаңдатып алдына қойып еді нобель аламын деп тұраштанған көрбачеп өзінің орыстық шавинистік пиғылын ұмытып қалды иә орыстық шавинизмді ұмыттыру үшін нобель керек екен бірақ балапан басына тұрымтай түсіна кетіп кешегі орыстың республикалар бірнен кейін бірі тәуелсіздігін жариялағанда нобелін ұмытық қалып ойбай ойбай советті құлатуға болмайды компартияны таратуға болмайды деп байбалам салған горбачев енді шарасыз қалды себебі нобель алам деп жүргенде елін әлде қашан ішкі жақтан іріп кеткендігін білмей қалды болмаса ол горбачевың де керемет бір демократ емес еді ол бар болғаны батысқа жағамын деп жүріп мынау орыстың бодандығында жатқан халықтарды қалай орыстың шыжымынан шығарып алғанын білмей қалды болмаса оның жанашып қазақ тәуелсіз болсыншы өзбек еркін ел болсын қырғыз егемендігін алсын деп ол ешқашан ойлаған да жоқ ондай жақсылықты ол түсінде де көрмейді де басқа жұртқа тілемейді де ол да тумысынан шаувинист болып келген орыс болатын иә менің бір сөзім бар жұрт ол сөзді әзіл ретінде таратып алып кетіпті ең сүйкімді орыс украинада тұтқынға түскен орыс деп жазғанымыз бар енді соны ең сүйкімді орыс ең жақсы орыс тұтқынға түскен орыс деп мақал қылып таратып жібере беріңіздер патент құқы менде енді зеленскийдің де алдында үлкен таңдау тұр зеленскийде сол ұлтын нобельге айырбастап жібере ма мынау батыс мына ресейді ары қарай тығырыққа тіремейік сен енді қоя ғой саған нобель сыйлығын берейік десе алдан ама, зеленскийдің де алдында үлкен таңдау тұр иә батыстың қару көмегі ақша көмегі қисапсыз болып тұр қазір зеленский тура ресейді тығырыққа тіреп тұр путиннің басы көзіне сабалап путин есерсоқ не болғанын білмей есінен танып қалып отыр енді осындай сәтте тағыда үлкен бір қателікке жол беріп тұр ол қандай қателік зеленский путинді адам деп онымен қайта қайта келіс сөзге келем деп Мұнау беларуста бір келіссөз өткізіп содан ердоған шақырып еді түріктің донеріменен шауырмасын жеп отырып түркияда бір келіссөз өткізіп әуре болды ақмақ болды уақытынан ұтылды себебі орыстың башысы путинді адам деп ойлаған адамның өзі адам емес себебі путин ол кәдімгі шайтан кәдімгі сатан кәдімгі әбіліс, кәдімгі дәджал қазақша айтсақ тажал путин кәдімгі төбесінен екі мүйізі шыққан кәдімгі бір көзді тажалдың өзі ол адам баласына жақсылық тілейтін адам емес орыстың өзінде сол шавинизммен ауыртып ем ғомбайтын ауру таратып орыстың өзін батпақта сүйіріп, аш жалаңаш кедей ғылып ұстап отырған осы путин егер бұның орында бір есі дұрыс демократ басшы болса осы кезде орыстар шавинизмнен арылып ғылымы мен ілімі дамып өздерді бақытты баяшатты күн болар еді өзі аш өзі кедей өзі надан өзі топас өзі алқаш орысты шавинистік аурумен ауыртып бар байлығын тонап дүние жүзінің бірінші байы болып отырған путин орысқа да басқаға да жақсылық тілемейді ал зеленскийдің қателігі оны адам екен деп бір елдің басшысы екен деп онымен бейбіт сөз жүргізем деп уақыттан ұтылғаны зеленскийдің ең үлкен қателігі болып тұр иә орыспен келісімге келу ол мүмкін емес себебі баяғыда немістің бисмаргінің айтқан сөзі бар орыстармен отырған шарттың құны сол шарт жазылған қағаздан да құнсыз дейді енді бұл сөзден артық сөзді орысқа ешкім айта алмас бисмарктың қандай әулие және қандай көреген басшы болғанығын білсек ендеше бұл сөзді тағы бір мәрте қайталап айтудың артығы бола қоймас орыспен отырған келісімшарт сол келісім шарт жазылған қағаздан да құнсыз дейді тура орыстың бар келісімшартқа отырам дегені мынау дүние жүзі қыспақ қалған кезде нестерін білмей жауған жұдырықтан көгерген көзінен есі шығып содан уақытша уақыт соза тұру уақыттан ұта тұру тактикасы ғана ертең күшін жинап армиясын қайтадан тыңайтып жасақтап тынығып алып азық түлігін қару жарағын молдап алғаннан кейін қайтадан тап бермесіне ешкім кепілдік бере алмайды міне бұл зеленскийдің осы келіссөз келіссөз деп уақыттан ұтып алғандығы келіссөзге қарамай тықсырғаннан тықсырып мәскеудің түбінен бірақ шыққаны қайда дұрыс болар еді ресейді тас талқан қылып оның орнына ресейді демократиялы ел болуына үлес қосып кетсе зеленский бүкіл адамзаттың ең асылы ең алтыны болып қалған болар еді өкініштісі путинді басшы екен деп адам екен деп қайта қайта содан үміт күтіп отырғаны бұл үлкен ойын болып отыр енді зеленский иә зеленскийдің тағы бір қателігі соғыстың болатынын алдын ала болжай алмады тіпті байденге дейін орыс бәленше айдың соғыс ашады деп ашық ашкере жариялап тастағанда зеленский путин ондай қателікке бара қоймайды деді неге бармайды сегіз жыл бұрын қырымыңды алды одан бұрын днепр мен луганскіні алды анау грузиядан жаулап алды Апқаз, грузиядан жаулап алған жердің аты не еді осетия осетияны жаулап алды енді осетия жалпы халықтық референдум өткізіп тәуелсіз ел болмаймыз орысқа қосыламыз деп тұр енді днепр мен луганскіде ресейге қосыламыз өтірік тәуелсіздікті қоямыз деп отыр бұның барлығы путиннің ойыны ал путиннің мақсаты орыс шавинизмі арқылы орыс шабунизмі арқылы дүние жүзін жаулап отыру иә зеленский есін ерте жейсе екен дейміз кеше украиндер атом қаруынан бас тартқанда қазақпен қатар отырып дүние жүзіндегі атом клубы америка франция англия орыс қытай болып осы Қазақпен пен украинның территориялық тұтастығына елдік амандығына уәде берген болатын сол уәде міне 8 жылдың алдында әдірәм қалды обаманың кезінде баяғыда берген уәдеміз бар еді отырған келісімшартымыз бар еді деместен қырымды орыс жаулап алғанда обама қарқылдап күліп көрмегенсіп білмегенсіп көзін жұмып алып құлағын басып алды сол қырымның орыстың жерін айналып кеткеніне 8 жыл болды демек батыстың уәдесіне де сенім жоқ екенін зеленский білуі керек кеше тағы бір уәде беріліпті ол уәдеде түркиясы бар бүкіл еуропа натосы бар америкасы бар бірақ қытайы жоқ тағы да Украинаның тұтастығына уәде беріліпті енді бұл уәделер де баяғыдағы атом қаруынан бас тартқандағы құрғақ уәде сияқты болып қалмай ма деп біз алаңдап отырмыз енді зеленский өзінің саяси ұпайын көбірек ойлай жоқ соғыстар жалғастырсам мынау қырылып жатқан украиндер көтеріліп соғысты тоқтатайық деп тағымнан айырылып қалам дей ма жоқ күні кеше екінші дүниежүзілік соғыста жеңген черчилді соғыстан зардап шеккен ағылшындар онша дұрыс басшы болмадың деп тағынан жұлып алған сияқты тағынан айырылып қалам ба деп алаңдап отыр ма білмеймін бұл зеленский қайта қайта келісім келісім бітімгерлік деп көп сөйлеп кетті иә соғыстың аяқтағанын жұрттың бәрі қалайды осы өмірімде ешқашан соғыс бітпесе екен деп тілемеген едім бірақ дәл қазір орыстың ең әлсіз кезінде путиннің шипасы біткен кезінде дымы құрып мағдыры азайып әлі кетіп тізесі дірілдеп жаны тұмсығының ұшына келіп тұрған сәтте соғысты тоқтату тек орысқа ғана пайдалы зеленский үлкен қателікті өткізбесе екен бұрынғы қайталаған қателігін өткізбесе екен мынау орыстың кім екенін ертерек біліп ұратын жерінен ұрып шығатын жанын шығарып тас талқан шығарып екінші есін жимастай екінші азуын ақситпастай екінші жау болып жауыз болып тап берместей мәңгі бақи орнынан тұрмастай Стептастаса тастаса бұдан артық болмас еді қазақтың жаудаяған аған жаралы дейтін сөзін украиншаға аударып зеленскийге жекесіне жіберіп берерсіздер құрметпен серікжан біләшулы. тағы да сөзімді қайталаймын қазақтың азаматтары Полшаның қазақстандағы елшілігімен қабарласып, немесе польшаға баратын басқа да жолдарды тауып польшаға барып Польша шекарасы арқылы украинға өтіп немесе тіке украинаның қазақстандағы елшілігімен хабарласып украинаға барып украинада орысқа қарсы соғыстың тәжірибесінен өтіңіздер украин тек өзі үшін ғана соғысып жатқан жоқ ол әрбірден кейін бүкіл орыстың тепкісін көрген қалықтар үшін соғысып жатыр иә украин жеріне басып кіргені үшін шарасыздан соғысқа кірді бірақ егер украин жеңілетін болса екінші кезек қазақстан сондықтан қазақта, та қырғыз да өзбек орыс бізді қайта басып алмасын десеңдер зеленский сияқты басшыларыңның жоқ екеніне көздерің жетсе ендеше бригада бригада болып топ топ болып украинға барып қолдарыңа еуропа мен американың озық қаруларын алып бір орысты болса да жамсата беріңдер жастықтарыңды ала кетіңдер ата жау орыс ешқашан келісімшарттарды мойындамайды да орыстың танитыны жұдырық қазақ айтады жақсы ә, жаман ә, қорыққанын сыйлайды дейді орыс тек жұдырықты сыйлайды орыспен шарт, ол әбден таяқ жеп ол әбден шарасыз болып ол әбден ештеңкеге күші жетпейтін кезде ғана отырған шарт. ал орыстың бойында біреуге жамандық істейтін бір кісілік шамасы болса ол бір кісіні құртпай кетпейді ендеше барлық қазақтың жас азаматтарына осы үндеуімізді жеткізіңіздер әрине бүгінгі соғыс ұзаққа созылмайтын соғыс соғысқа барыңыздар соғыстың тәжірибесінен өтіңіздер ертең бүкіл адамзаттың алдында бүкіл қазақ халқының алдында беттеріңіз жарық еңседеріңіз биік мәртебедеріңіз үстем болады украинадағы соғыс диктатура мен демократияның соғысы украинадағы соғыс ақ пен қараның соғысы украинадағы соғыс құлдық пен азаттықтың соғысы егер украин жеңілсе онда шипамыздың біткені сол сондықтан алыстан тілекші болып отыра бермей жас азаматтарымыз украинге барғаны қайда абзал аман болайық сау болайық Сәлденгейін сіздерге серікжан біләшұлының онлайн интерактивті сұрақ жауабының 10-11-11 бөлігін бастаймыз бізге қоятын сұрақтарыңыз болса сол арада қоярсыздар біз бүгінгі екінші эфирімізді аяқтадық ендеше үшінші және төртінші мүмкін бесінші эфирлерімізді сол онлайн сұрақ жауап күйінде жалғастырамыз сұрақтарыңызды күні бұрын жазып дайындап whatsаpтарыңызда сақтап тұрсаңыздар да болады көшіріп алып артынан осы инстаграм менен ә, YouTube жіберулеріңізге болады youtube атажұрт қazaқ human rights usa Ақшарнасы. арнасы латын жазуымен серікжан сызықша біләш сызықша usa арнасы ендеше бізбен бірге болыңыздар Шамал уақыттан кейін сіздерге қайтадан жүздесуге несіп қысын. құрметпен серікжан ұлы.